Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УТС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 26 50 8 702 267 43 93. Құрметті көрермен, армысыз эфирде күнделік бағдарламасы. Рига телеарнасы сіздерге қаламызда өтетін мәдени шаралар туралы ақпарат пен ауарай болжамын ұсынады. Құрметті ақтөбеліктер, сіздерде Ресейдің жетекші лор дәрігері медицина ғылымдарының кандидаты Морозов Александр Игоревичтің қабылдауына жазылуға керемет мүмкіндік бар. Сенім клиникасы базасында Морозов Александр құлақ, тамақ және мұрынның әртүрлі патологиялар бойынша қабылдау жүргізеді. Және мұрын қалқасы, мұрын жанындағы қойнаулар операцияларының барлық түрін орындайды. Толық ақпаратты 41 51 8 702 267 43 93 8 778 303 28 номерлері арқылы біле аласыздар. Облысымызда қайырымдылық шаралардың ең ауқымдысы ел үлесі пәтерге жобасы. Бұл жоба баспанасы жоқ, тұрмыстары төмен көп балалы отбасыларға халық болып жиналып, үй алып беруді көздейтін бастама. Аталмыш жоба Ақмола облысынан бастау алып, жалғыз басты көп балалы анаға 2 бөлмелі пәтердің кілті табыс етілді. Мешіттерде алғаш қолға алынған халықтық жобаны қолдап, бір отбасының баспаналы болуына өз үлесіңізді тигізе аласыздар. 23 ақпан Ақтөбе облыстық Алақай қуыршақ театры сағат 11-де орыс тілінде, 12:00-де қазақ тілінде көп балалы отбасылардың балаларына арналған ұсқынсыз үйрек ертегісінің қайырымдылық көрсетіліміне шақырады. Кіру тегін. Өнер орталығы 28 ақпан күні синяя птица вокалдық аспаптық ансамблінің концертіне шақырады. Ал 7 наурыз сағат 18:30-да нәзік жандылардың құрметіне «Дарите женщинам цветы» атты керемет концерт өтеді. Енді ертеңге арналған қаламыздағы синоптикалық жағдайға тоқталып өтейік. Мөртек ауданында қар жауады, күндіз 7 градус, түнде -15 градусқа дейін төмендейді. Алғада күн бұлтты, температура көрсеткіш күндіз 6, түнде -15 градус. Хромтау ауданында да күн бұлтты, термометр бағаны күндіз 7, түнде -16 градус. Батамшада сынап бағанасы күндіз 7, түнде -17 градус. Ал Шалқар ауданында сынап бағанасы күндіз 0 градус көрсетсе, түнде -12 градус. Күн ашық. Батыс аймақта алғаш рет тек Сенім клиникасы медициналық диагностикалық орталығында рентгендік инсетометр орнатылған. Остеопороздың ерте сатысында диагностикалаудың тиімді құралы. Оның көмегімен сүйектің минералды тығыздығын анықтауға болады. Рентгендік инсетометрияны тәжірибелі дәрігер Савченко Людмила Григорьевна жүргізеді. Қосымша ақпаратты 41 51 51 8 778 303 6728 номерлері арқылы біле аласыздар. Қаламыздың мәдени шаралар туралы ақпарат ұсынған мен Әйгерім Шыңғысқызы, келесі жүздескенше. Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УТС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 56 50 8 702 267 43 93.